Біз бүгін нағыз батырымызды жоғалттық. Қазақтың ер азаматтары қайда дегенде Дулат Ағаділ ғана есіңе түседі. Сол кісі ғана біздің нағыз белсендіміз. Менің бала шағам бар, мен отбасымды асырауым керек. Мен шыға алмаймын, мен қорқамын деген адамдар көп, бәрі сөйтіп қорқады. Бәрі отбасы асырап отырған адам, балам бар деген сылтау. Бұл дүниеде өмірден айырылу қорқыныш емес. Бұл өмірде осылай құлдықта қой құсап, қоян құсап қорқып, өмір сүру қорқыныш. Сондықтан Дулат Ағаділдің қазасы бекер болмасыншы. Қазақ, өтінем, бекер болмасыншы, шығыңыздар. Бала бар деген сылтау, мен міне баламен жүрмін, ол сылтау. Жұмыс істеймін, отбасында сұраймын, оның бәрі сылтау. Ол сендердің іштегі қорқыныштарың сөйлеп тұрған. Намыстарың болса, болашақты ойласаңдар, шығыңдар. Ертең біз балаларымызды қандай болашаққа алып келеміз? Құлға айналған болашаққа ма? Дәл қазір келіп тұр уақыт, біздің Қазақстанды өзгертетін уақыт дәл бүгін туды. Бүгін міне шыдамның соңғы тамшысы. Бүгіннен бастап шықпасаңыздар, енді мен білмеймін болашағымыз не болатынын. Бүгін шешусіз сәт. Шығыңыздаршы. Дулат ағаның қазасын бекер қылмаңыздар, аяқ асты қылмаңыздар. Ояныңыздаршы, өтінемін. Это Кербез, она не успела с ним познакомиться. Астанаға Дулат ағамен танысам деп келген. Она приехала с ним познакомиться. Үлгірмей қалдым. Болды қызым, Алла риза басын шығар. Жыламай ғана. Она не успела с ним познакомиться. Приехала в Астану для того, чтобы с ним познакомиться. Рахмет саған, Алла риза болсын. Осындай жастарымыз көбейсін.